Алматыда тымыды ұйымына мүше мемлекеттер қарулы күштерінің үшінші әскери спорттық ойындары басталды. Жарыс қорғаныс министрлері кеңесінің 30 жылдығына арналып отыр. Оған спорттың қандай түрлері кіреді екен, спортшылары қандай ойындар бойынша сынға түсіп жатыр. Бұл туралы сол жердегі әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова тікелей байланысқа шығып бізге айтып беруге дайын. Қарлығаш, сәлем, қалыңыз қалай, амансыз ба? Жалпы сайыс қалай өтіп жатыр? Тымадының барлық мемлекеті толық келген ба бұл сайысқа? Қайырлы күн, азамат, ТМД мемлекеттерінің қарулы күштерінің спорттық әскери ойындары қазір менің ту сыртымда салтанатты жағдайда басталып жатыр. Оған 7 елден 250-ден аса спортшы қатысуда. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл ойындар ТМД аумағындағы ең ірі, ең ауқымды жарыстардың бірінен саналады. Қатысушылар бірнеше спорт түрінен сынға түсті. Атап өтсем, ол қоян-қолтық ұрыс, армиялық қоян-қолтық ұрыс, штаттық қарудан ату, әскерилендірілген кросс, және әскери қызметшілері дайындауда ең маңызды саналатын гір көтеру спорты түріде осы жарысқа кіреді екен. Ал енді айта кетсем, бұл жарыс 3 жылда бір рет өтеді. Бұған дейін Қырғыз Республикасы менен Ресейде өткен екен, енді 3 жылдан соң біздің елімізде өтіп отыр. Жаңа менің жаныма сұхбат беруге осы қорғаныс министрлігінің спорт комитеті төрағасының орынбасары келіскен еді. Жарыстың басталуына байланысты ол кісі келе алмады. Осы ұйымдастырушылардың айтуынша, бұған дейінгі өткен 2 жарыста да біздің Қазақстан атынан қатысқан әскери спортшылар өте жоғары деңгейде нәтиже көрсеткен екен. Айта кетейін, сондай-ақ азамат, бүгін Алматыда осындай спорттық жарыстар өткізуге өте қолайлы күн болып тұр. Өздеріңіз білесіздер, кеше бізде қалада мегаполисте ауа температурасы 37-40 градустың шамасында болған. Ондай ауа райында енді бұндай спорттық шараларды өткізу шынымен айтқанда адам үй тұрғыдан айтқанда мүмкін емес болатын. Ал бүгін әлсін-әлсін жаңбыр себелеп өтіп жатыр. Ауа температурасы 20 градустың айналасында ғана. Ал жарыс осы шілденің 8-іне дейін өтеді. Бүгін осы салтанатты жағдайда ашылғанменен спорттық жарыстар өтпейді дейді. Ертеңнен бастап осы жаңа мен атап өткен 5 спорттық жарыс түрінен ТМД аумағынан келген әскери қызметкерлер, спортшылар өз өнерлерін көрсетіп сынға түсетін болады. Қарлығаш, жалпы осы ТМД-ға мүше мемлекеттің ішінде осыған қатысып жатқан әскерилердің жобамен қайсы бір фаворит дейді ғой, үздік топтықтан көріну мүмкін? Жалпы оның алдында Мәскеуде өткен екен, ол кезде қайсы басым түскен? Болады ғой бір үздіктері, қайсынан үміт артып отыр? Енді әркім 3 жыл сайын өтіп отыр деп айттым ғой жаңаға. Енді біздің Қазақстан атынан қатысып жатқан әскери қызметкерлерде осы ойында өз жерімізде өтіп жатқандықтан жүлдені бермейміз деп отыр. Енді оны алдағы байқау жарыстары көрсетіледі. Енді бұл әскери қызметкерлер дене бітімі жағынан, денсаулығы жағынан да әскери қызметте қызмет еткеннен кейін осындай бір белгілі бір талаптарға сай болу керек. Денсаулығы жағынан болсын. Сондықтан бұл спортпен айналысу, дене шынықтырумен айналысу олардың бір қажетті ажырамас бір талап дейміз бе, ереже дейміз бе, бір міндетті болып саналады екен. Жақсы, Қарлығаш, енді сөзіңізден аңғарғанымыз біздің елдің жауынгерлеріне жанкүйер секілдісіз. Бұйырса, сол 8-ші шілдеде солардың жеңісін айтып, тағы да бір тікелей эфирде көрерменнен сүйінші сұрайық. Рахмет сізге. Азамат, қазір міне біздің әнұран ойнап жатыр. Оны осы жарысқа шақырған жасөспірімдер, балалар орындап жатыр. Естіліп тұр бізге. Мен ту сыртымда. Жақсы, рахмет, Қарлығаш, көп-көп.